Таразда карантин режимі қайта күшейтіледі. Тұрғындарға түнгі 10-нан таңғы 6-ға дейін жүруге болмайды. Қаулы 20-шы маусым сағат түнгі 12-ден бастап күшіне енеді. Қаладағы бірқатар нысандардың қызметі шектеліп, саябақтар мен скверлерде серуендеуге тыйым салынады. 65-тен жасы асқан азаматтар сақтық шараларына ден қоюы керек. Ең бастысы, жұрт барлық жерде бетперде киіп, арақашықтықты сақтауға міндетті. Шұғыл әрекет етуге коронавирус жұқтыру дерегінің жиілеп кетуі түрткі болды. Мамандар халықты санитария талаптарына ден қойып, сақтық шараларын қатаң ұстануға шақырады. Бұл шараларға қазіргі кезде инфекция коронавируста инфекцияның таралуы жиілеп кетті, сол себепті бұны оқшаулау ретінде, оны азайту ретінде осы шараларға біз барып отырмыз. Егерде көрсеткіш бір аптада 5%-дан жоғарылайтын болса, карантин режимдері жеңілдетілмейді. Ал біздің қазіргі таңда осы соңғы бір апта шамасында 5%-дан жоғары болып отыр. Бүгінгі таңда есеп бойынша 393 адам шалдығып отыр.